Ақтауда тағы бір отбасы қандала уынан зардап шекті. Елімізде тіпті сатуға тыйым салынған зиянды препараттың иісін жұтқан бүтін бір отбасы түн ішінде ауруханаға түсті. Уақытылы көрсетілген ем-домның арқасында олар аман қалды. Ал осыдан бір апта бұрын Ақтауда бір отбасының екі баласы қандала уынан қайтыс болған естеріңізде шығар. Осы тұрғыда санэпидемиологтар жұртқа қолға түскен уды қолданбауды сұраса да мұндай жағдайлар жиілеп кеткен көрінеді. Толығырақ Айман Нұрмағанбет айтып берсін. Оқиға Ақтау қаласының 3-ші шағын ауданында болған. Бірінші қабатта тұратын тұрғын пәтерінің қандалаға қарсы фас препаратымен улап, бір-екі көршісіне ескертіп кетіп қалған. Ал у құбыр арқылы 2-ші қабатқа көтеріліп, бүтін бір отбасы уланып қалды. Жедел жәрдеммен ауруханаға түскен олар ем-домнан кейін ес жиыпты. Үйде 3 бала бар. Папам, інім болды. Папам мен де таңертең кешке дейін болған ғой енді үйде. Вот девочка стоит. Терезелерді ашып қойған, тазалап күнсейм деп, есінші кетірем деп тұр, бірақ есін тек туалетпен ваннада болған, қатты стравадан келген. Жақсы жағдайлар бәрі, шүкір. Қазір алып келетін больницаға. Врачтармен сөйлесіп, бәрі жақсы деп, тек таза ауада жүрсін деп кішкене. Мынау деген масқаралық. Әше айдың күннің аманда біз жауды даладан күтпейміз, өзіміздің астымызды өзіміздің көршілерден келіп жатыр. Әрбір адам өзіне жауап беру керек. Жік бар, жіктің бастығын айту керек, сес айту керек, сес шақыру керек қой үйге деген. Тем более ол тарақан емес, ол қандалаға жасап тұрған у. Ат қандаланың у деген ол деген адамды білдірмей өлтіреді. Бұл Ақтауда болған бірінші жағдай емес, былтырда және осыдан бір апта бұрында қайғылы оқиғаға әкелген болатын. Сестегілер қанша ескерте де осындай жағдай тыйылмай тұрғанын айтады. Белгілі болғандай тұрғынның үйіне шашқан препараты ауыл шаруашылығы саласында ғана қолданылады екен. Онда да оны елде қолдануға рұқсат жоқ көрінеді. Тұрғындар өз бетімен пәтерін улауға болмайды. Біз түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Алайда бұл мәселе әлі де өзекті. Тұрғын пәтеріне дойбы тәрізді күкірт фас препаратын тастап кеткен. Ал одан улы газ бөлінеді. Ауадан да жеңіл газ жоғарға тез көтеріледі. Бұл ең қауіпті препарат. Құрамы өте күшті. Негізінен ауыл шаруашылығы саласында қолданылады. Негізі аталған препаратты Қазақстанда сатуға рұқсат жоқ. Қалай базарда сатылатыны белгісіз. Мұнда заңдық тұрғыда шешім қабылдануы керек. Санитарлар препаратты оңды-солды сататындарда бұл оқиғаға үлесі бар дейді. Себебі елге кіргізуге рұқсаты жоқ уды кез келген адам сатып алып қолдануы мүмкін. Қандала көбіне жиһаз, төсек орын арасында жүретіндіктен жиһаз сататын дүкендерде мұны тауармен қоса сырттан әкелуі мүмкін екен. Бірақ өз бетімен қанша оласа да қандала оңайшылықпен кете қоймайды. Жалпы Ақтауда дезинфекциялауға рұқсаты бар 8 мекеме бар. Олар бір бөлмені 15-20 мың теңге арасында улайды екен. Санпиннің заңы бар 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші сағаттағы зияндылықтар деп та. Соның 1-ші, 2-шісі адам өліміне әкелуі мүмкін деп көрсетілген улар. Оларды әрине мамандандырылған мамандар ғана өзі жасайды. Оларды отдельно стоящий зәне дейді, жаңағы бөлек тұрған нелерде, үйлерде зәнелерде салынады. Дезинфекторлар тұрғындарға өз бетінше улау жұмыстарын жүргізбеу керектігін ескертеді. Ол үшін компанияға хабарласып, тегін кеңес алып, мүмкіндік келсе мамандарды шақыру керек деп отыр. Әйтпесе соңы қайғылы жағдайға әкеледі. Ал 3-ші шағын ауданда болған кешегі оқиғаға қатысты қазір полиция сараптама тағайындап, тергеуді бастап кетті. Айман Нұрмағанбет, Бейбіт Арғынбаев, КТК Ақтаудан.